Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мамыр айында Түркістан, Алматы, Жамбыл облыстарында ауыл шаруашылығы өнімдерін қол жетімді бағамен сату бойынша жаңа жобаны қолға алуға тапсырған болатын. Егістіктен сөреге дейін бағдарламасының басты мақсаты елдегі фермерлерге өздері өндірген өнімдерін артық шығынсыз және ешбір кедергісіз саудалауға мейлінше көмектесу. Осы жоба біздің облыста жүзеге аса бастады. Бұл жобаның жүзеге асуына ауыл шаруашылығы басқармасы Түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы, Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы, оңтүстік аймақтық инвестициялық орталық өкілдері және облыс кәсіпкерлері қатысатын болады. Жоба аясында кәсіпкерлерге жылдық пайыздық мөлшері 0,01% несие береді. Осы несиеге қол жеткізген кәсіпкерлік нысандары белгіленген 10 өнімді өндірушіден тікелей сатып алып, бекітілген шектік бағадан асырмай сатуы тиіс. Бұл пилоттық жобаға қатысатын бізге он азық-түлік тауарының тізімі бізге белгіленген. Яғни ол жерде жұмыртқа, құс еті, сиыр еті, картоп, пияз, сәбіз, қырыққабат және сүт өнімдеріне, сары май, сүзбе, сүт осы 10 тауарға, осы тауарларды сатуға, осы қаржы қаралған, сатып алуға және сатуға осы. Арзан несие алу үшін бүгіннен бастап Түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына өтініш бере аласыз. Алайда қомақты қаржы алу үшін кепілге қоятын жылжымайтын немесе құнды мүліктеріңіз болуы керек. Алам деуші осы кәсіпкерлер болса, осы бағдарлама қатысам деген ниет білдіруші кәсіпкерлер болса, біз бұларға қаржы беруге дайынбыз. 1 миллиард қаржы осы тамыз айынан бастап біздің қолымызда тұр. Максималды шегі 300 миллионға дейін деп беріліп отыр. Сол сома аралығында кез келген соманың өзін игеру мүмкіндігіне қарай, жұмсау мүмкіндігіне қарай алса болады 300 миллионға дейін. Егер жоба жүзеге асатын болса, шаруалардың және фермер қожалықтарының жұмысы жүйелене түсіп, өндірген өнімдеріне сұраныс арта түседі. Ал кәсіпкерлер алған несиесін қараша айында қайтаруы тиіс. Нұрмахан Кенжехан, Рулан Нұрстрем, Дидар Абубәкірұлы, жаңалықтар, Түркістаннан.